Ал эфирмиз ары карай жалгастырайык жана шынымен де бираз пикир билдирип ошол жерде талайдын жүйкесине тийип жүргөн бир катышуучубуз бар эди. Нурсултан облусун мен өздөрүңүздү ортага чакырабыз. Арстан чыгып кетип отур. Энди биздин көрөрмендер де жий жазат, неге Нурсултан тек кана негативдүү пикир билдирет? Неге тек кана жагымсыз сөз айтат деп? Ал Нурсултан халыктын сурагына көкөйүн жооп берем. Негативдүү адам чыгармын өзүм. Негативдүү сөйлөмөйм го, мен просто айткан нерсемди шындыкты катты жеткизип жиберем да, булай бир жумсак жеткизе албайм да, калай солай айтып отурам. Ол нерсе көп адамдарга унамайт. 80%, бирок унайтын да адамдары бар. 80 20 болуп турмун го азыр. 20%ке унайсыз. 20%ке унайм. Сонун 50%ге дейин чыгарсак керемет болор эт негизи. Энди аны бүтүп халык бүтүп айтты деп, Жаныхан, мен постоянно айтам го, нерде отурган жерде не көрөм, сону айтам. Ол унасын, унамасын, не истесин, үйтсүн бүтсүн, не көрөм, сону айтам. Мен жумуста да сондой, өмүрдө да сондойм. Бағдарламада да сондай. Сол үшін кешіріңіздер. Мен өзгермеймін дейсіз. Бірақ бит айтарлықтай бұлайынан жеке басқа тиетіндей әңгіме мен айтпаймын. Біреуді бит унижать етіп, принижать етіп, достоинствосын түсіріп жіберетін тақырып болады. Тақырып бойынша өз ойым білдірем. Иә, қатты тиет, өзім көріп отырам, қатты сөйлеймін. Сол үшін кешіріңіздер мен. Ал облысын ара катынаштарыңызда не жаңалық бар, қандай өзгеріс бар, ренжітіп қоймады ма, жылатып қоймады ма? Жоқ, Диана ханым, бәрі жақсы. Кеше жолыққан жоқпыз, алдыңғы күні жолықтық, бірге тамақтандық. Барлығы жақсы өтіп жатыр. Облысын, мен сізге қарасам, сіз Нұрсұлтанға қатты бауыр басып кеткен сияқтысыз. Және өзіңіз бір жұп көріп тұрған сияқтысыз. Сіздің көзіңізбен қарасақ, бірден үйреніп, енді өзіңіздің бір ер азаматыңыз ретінде оған түрлі бір көңіл бөліп, тамағын істеп дегендей. Ондай бар ма? Әлде ол бізге көрінді ме солай? Білмеймін, Диана ханым, ондай әлі бауыр басқанда былай қатты бауыр басқан жоқпын әлі. Ал енді сұрап көрейікші, Бауыржан, Санжар, Айгөл, Алуа, Салтанат. Кеше мен WhatsApp-та жазғанмын, ренжімеші, осындай қатты сөйлеп тастапсың деген кезде, Нұрсұлтан ештеңе деген жоқ, мына жерде ұл болсын, неге енді оған неге сөйтіп айтасың, неге солай жазасың деп, Нұрсұлтан қорғап тұрды. Нұрсұлтан өз жауап бермей, ұл болсын. Жай жақындап қалсаң, жай дұрыс басқа сөйлеп қалсаң, оған жақындама, оған олай сөйлеме. Ойбай, жоқ, Салтанат, мен саған оған жақындама, оған олай сөйлеме деп айтқан жоқпын ғой мен саған. Сен өзің айттың, жаным, жаным, мне стало обидно дедің ба, солай деп жаздың ғой сен. Жалко, мне стало жалко. Болды. Иә, сен айттың, сен мен ботам деме, жаным деме, ол менікі деп айтқан едім. Менікі деп айтқан жоқпын, мен саған олай айтпа дедім. Енді танысып жүрген адам болған екен. Мен сабыр, сабыр, сабыр. Сөз негізі Санжар, Бауыржан, Айгөлек деді. Иә. Мен Нұрсұлтанға сұрақ қойғым келіп тұр да, бағаны айтып отыр ғой Арыстанға, сен нақты үйленетін күніңді айтшы датасына дейді. Сен айтшы енді нақты үйленетін күніңді. Үйленетін емес, нақты осы жерде жұп болатын уақытыңды айтшы онда. Қашан жұп боласың? Білмеймін. Қалай білмейсің? Білмеймін. Онда сен дейтіп біреуге атылма, Нұрсұлтан, жарай ма? Жоқ, может ол білетін шығар деп сұрақ қойдым ғой Арыстан. Енді мен де сенен сұрап тұрмын ғой қазір. Біреуге сөйлемес үшін сен шамал өзіңе жауап бере алатындай болды шамал. Сен қазір айтып отырсың Арыстанға, сен нақты айт уақытын айтын деп. Оған дейін ол бар ма жоқ па Құдай біледі, дұрыс па? Енді сен өзіңе жауап берсең. Баука, енді ол нақты білетін шығар. Мен білмеймін. Жоқ, сен осы жерде отырған кезде негізі Нұрсұлтан бола ма сөйлеуге? Көрсей. Жарайды. Не ғой, негізі ұл болсын білмеймін, екі ойлы болып жүр әлі күнге дейін. Өзім осында отырған кезде байқаймыз ғой, ұл болсын енді ренжіп жүрме. Қазір айтты десем қайтадан айтты деп айтасыңдар, иә, бірақ көңілің әлі мұсада бар сенің. Шын, сен сол әлі жібермейді, и ол көзің нендей іс қимылыңнан да білінеді ол. Таңертеңдегі жағдайды білесің өзің енді. Таңертең не болды? Қазір мен осы ортаға шықсаң болсын, өзің айтшы мысалы. Не болды? Алдай алмайсың ғой сен. Не айтқыза алмай отырсың, не айтып берейін?
Азында мына жер қасымда тұрғанына ма мұсаның? Соны айтпақшысың ба сен? Жоқ, гардеробта тұрдыңдар ғой, екеуің бірге отырдыңдар. Сен де сықиыңнан көрінеді ғой, просто бір жағынан Нұрсұлтанда бар, бір жағынан Мұса дейсің мен. Соменен тоқатер не деп айтқың келіп тұр мына жерде? Енді мен мына жерде көріп отырғаным. Бірінші Мұсаға бар көңілің, бірінші Нұрсұлтанға бар. Жоқ, енді осы жерде мен айтып өтейін дегенім. Кіріп шығып жүрсің ба сен? Жоқ, енді осы жерде айтайын дегенім, Мұса енді сен қасыңа жақындап жүр. Бағанан таңертең мен соны байқадым. Негізі екеуінің ортасына кірмей қойған негізі жөн болатын еді. Сіз қалай тез аяқ киіміңізді ауыстыра салдыңыз Санжар негізінде? Басқаша бастаған еді сөзін. Кейін мүлдем басқаша қалып кетті. Сөзің аузыңда, бізде жарнама, Мұсаның пікірін міндетті түрде тыңдаймыз. Және Нұрсұлтанның сұрағы жауабы бар еді. Біраз құпиясы ашылды ол жерде. Жарнамадан кейін көретін боламыз. Алыстамаңыздар. Көрермен жарнамадан оралды. Қосылайық жобасы жалғасуда. Естеріңізде болса, өткен жұма студиямыздың төріне Еуразия бірінші арнасының теле жүргізушілері Марат Оралғазин мен Еркебұлан Мырзабек келген еді. Және кеше сөздерінде тұрып, мені де қонақ етіп шақырған еді өз бағдарламаларына. Алдағы уақытта біздің шығарылым шығады, бірақ ертең 18:35-те Еуразия бірінші арнасында Қызық Лайф теле жобасын жіберіп алмаңыздар. Қызық болайын деп тұр. Дәл қазір экранға назар аударыңыздар. M to the beat, Sam to the beat, Sam to the beat. Камила Тенгликова. Микрофон что-то дауысы бір түрлі естіліп жатыр, иә? Ауыстырамыз ба? Ауыстырайық, иә, микрофон. Nothing can stop me, I'm all the way up. Жас тиктокер болсын, мен пенсионер тиктокермін. 33-ке келіп болсын, дәлірден әңгіме істейтін болдық. YouTube желісінде 43 миллион қаралымға жеткен екен. Бағлан Абдырайымдердің қаралымыз қалы. 6000-7000 ғой. Қазір енді ол сахнаға жақын арада шықпайды, өйткені ат төгіп кеткен ғой. Маңдайына. Хайп қой. Диета кейсі. Сенбі 18:35-те Еуразия бірінші арнасында. Керемет. Ертең қонақта Диета KZ тобы және инста жұлдыздар, инста блогерлер, тикток жұлдыздары деп айтайықшы. Ертең Еуразия бірінші арнасы 18:35 Қызық Лайф жобасын жіберіп алмаңыздар, қапы қалмаңыздар. Ортада Нұрсұлтан мен Ұлбосынның жаңалықтарынан да қапы қалмаңыздар. Ал, Нұрсұлтан. Диана хан. Не болды таңертең сонымен? Негізі таңертеңнен бөлек, Диана хан, біз ұл қауымы туралы айтсақшы. Қыз бір саған артық қадам жасап қойса, өзің бетің бұрылып қалама, бір қызға деген сезімің өшіп қалама, сондай бір барда оның ұлдардың бәрі келісет деген ойдам. Және осы орайда айтқым келіп отқаны, ұл болсын чересчур көңілін өзі бірінші бастап қойды ма, сондай бір жайтты бақылап отырмын да. Осы Нұрсұлтан мен күнделік бірге қайтамыз, сөйлесеміз ғой. Соның бір айтқан сөздері бар да, мен что-то босқа өйстіп істеп қойдым ба, таныстық тоқтатқым келеді ма деген неуверенный да өзіне әлі де. Әлі сенімді емес. Әлі сенімді емес. Өкініп жүрген сияқты қадамдарына. Мен ба? Жоқ, Нұрсұлтан жайлы айтады. Соны мен ойлап тұрмын да, сенің кінәң өйткені көп өзің менің көңілімді бөліп қойдың деп. Жоқ, өкініп жүрген жоқ. Сен маған айттың ғой. Қашан? Үйге баратқанда күнде барамыз, магазин аралаймыз. Сен басқаша түсінген жерсің. Жоқ, мен солай түсініп тұрмын. Келей. Жоқ, айта тікелей мен саған олай айтпаған. Даже элементарно автобуспен шығарып салғанда сен өзің жалғыз жібере саласың да. Мен саған шығарып саласың, ей жоқ ей деп мысалға. Оның бәрі... Ей жоқ ей демеймін ғой. Енді білмеймін, сіздер бір-бірлеріңізді қалай түсіндіңіздер. Дәл қазір сұрақ жауапты көріп алайық, одан кейін сұрақтарымызды, пікірлерімізді жалғастырамыз. Нұрсұлтанның қыр сыры ашылатын сәт, ол осында дайындалыңыз, біраз қызық болайын деп тұр. Так, енді былай. Негіз мен қат жетті ғой. Мен ішпеймін ғой негізі. Қарнын бекі 30-дамыз ғой. Росты пас, все пас росты. 10 болған жа. 10? Иә. Алдаш мен. Алдап отырмын. Қатты қызық па не ол? Теміз мамен не болмады десең. Жұлдыз қарайтын еді, просто қойшы дедім. Ол сырын білсең де айтпаймын десең. Никогда в жизни не ішемін. Бірақ өзің бастайсың, бауырсың.
көздерінің розы әшкен шешіп сап. Әкешелер көреді, несі көреді, ағалар көреді. Ялам, бекі мен олар сақты емес мұн жағдасын. Беттемі дейдім ғой? Нұрсұлтан Шымкент қаласының тумасы, 91-ші жылғы Русихым. Кішкентай кезінде Нұрсұлтан бұзық болып төгеді болады, ерке, өте ерке, ақылды. Ақылды болды үшін мен, тапқыр болды. Қай жермен болғанда, староста болған мектепті. Садикте даже, садиктің өзінде бірінші жүретін еді қой. Таяқ жеген негіз көп болған, көп таяқ жеген, мұрынды сынған, қолды сынған. Достойный болды. Бірінші қызым, короче, 5-ші класта ғой, 5-ші класта, аты Катя. Катя, привет. Первый поцелуй, бір сағат. Есімде жоқ, қанша секунд бар, кәдімгідей взрослый поцелуй. Мен тез дамып кеткенмін ғой негізі. Шынымен ғой? Да. Диана ханымды жұлдызды. Бірден көзіме түсті. Мен қалаға мектепке лицейге ауыстым оқуға. Оқуға ауысымда и бір мезетте екі қызбен жүре бастадым. Біреу бір мектепте оқиды, біреу бір мектепте. Екінші мектеп, біреу тоғызыншы мектепте оқиды. Сол екеуі бір бәлеп тауып алып, екеуі бірдей келген кез болған, сол өзіме қашып кеткен ғой. Егер шындыққа келсе, Нұрсұлтан өмірінде шыңға шығып көрмепті. Шын былайына. Серьезный отношение ма жоқ? Серьезный отношение бір 10 болған жоқ? 10? Иә. Адамдармен тіл тез табысады. Бір адамның бір ұнамайтын қасиеті болса да оны бетке айтпайды ешқашан да. Көңілін табуды жақсы көреді. Любой отырған отырыстың көңілін тауып көтеріп жақсы көреді. Жаман қасиетім. Жаман қасиетім жоқ. Шынымен екі ай бұрын болды. Бұл өзімен сүйіспедім, өйткені жоқ емеспін. Нұрсұлтан ба? Көзімен, сөзімен, өзімен. Офин, фантастический жігіт қой. Эфирде бір нәрсе істеді, эфирдің сыртында басқа нәрсе істеді, бетіңе бір нәрсе айтады, эфирге келіп басқа нәрсе айтады. Сонда қатысушылар бар. Қатысушы қыздардың ішінен өзім жақсы, шынайы сыйлайтын қыздардан ол бір 3-4 қыз шығар, ары кетсе. Даже 1-2 десем де болады. А қалғандары бұзылып кеткенде 200-лігі көп та, былай әңгіме айтады да, кейін мына жаққа келіп былай әңгіме айтады, былай әңгіме. Маған сондай адам өзім өмірімде ұнамайды. Оны айтпаймын ғой, мен оны айтсам құлан уақыты келіп жүрек тоқтап қалады бір екі адамдан. Қойшы, мен сен келмей қоямын эфирге. Келмей кетіп жүре алмай қалатын сияқты ғой. Ұлбосынның ақ көңілдігі ұнайды. Оны адамдармен тез тіл табысу ұнайды, сол қасиеттері ұнайды. Осы моментті қолдана отырып, Бика, сенен бір нәрсе, бір өтініш десем бола ма? Ұлбосын, алтыным, жаным, бір ұсынысым бар. Менмен жұп болуға дайынсың ба? Бәрі айтады, от жұп қашан боласын, жұп қашан боласын деп. Енді міне нақты қадам осы деп ойлайды. Арғарай көре жатамыз, үлгілі отбасы болуымызда бір кішкене уақыт. Соған не айтасың? Менмен жұп болуға дайынсың ба? Ұлбосым, жауабыңыз керек болыптыр бізге. Иә деді, бізде жаңа жұп пайда болды.
жұп пайда болды. Мына себетсіздерге, гүлсізге Нұрсұлтанның атынан. Және... қараңыздаршы, қандай романтика болып жатыр мына жақта. Саксофон! Нұртас бар, жанды дауыс барлығы. Қошеметтеріңіз! Арнай Нұрсұлтан мен ұлбосынды құттықтап келген біздің қонағымыз Ярослав Фридманға қошеметтеріңіз болсы екен. Саксофоншы. Неке бұл сыйлық бискрем тәттісі біздің қонағымызға әдеттегідей. Оқасы жоқ. Келгеніңізге көп-көп рахмет, қошеметтеріңіз болсын. Керемет, тамаша, браво. Рахмет, Ярослав, келгеніңізге. Алғысымыз шексіз. Өнеріңіз өрге жүзе берсін. Осы қошеметтердің барлығы тек қана сіздің құрметіңізге. Рахмет. Ал, құттықтаймыз сіздерді. Жаңа жұп пайда болды. Ұлбосын, сіздің әсеріңіз? Қатты қобалжып отырмын. Диана ханым жаңа Темірлан айтқан кезде кәдімгідей көзімнен жас ағып, ана жүрегім жаман ауырып кеткен ғой. Сөйтіп, бұл Нұрсұлтанның өзі кейін кезде, ол болсын ренжімеш, бүгін көңіліңе тип қалатын әңгім айтатын болсам ренжімеш, деп не ағылыптасын, не айтаткен деп, ойланды, ойым басқа жақта болып бүгін кішкене көп пікірді айталмағам сол себептен. Бірақ Темірлан жаман бірге жүреміз ғой, кәдімде сеніп қалам. Енді бұны да ұйымдастырып қойған ғой Нұрсұлтан алдын ала. Мен шын айттым. Көрдіңіз ғой, Нұрсұлтан енді, қалай осы қадамға келдіңіз, қалай жеттіңіз, сенімділік? Біз енді шынымен ұзақ күттік, бірақ асықтыруға тырыспадық. Өзі нақты сенімді болған сәтте ұсыныс жасайды деп, бірақ керемет ұйымдастырыпсыз. Иә, Диана ханым, бұл енді былай ойлап қараса, көбісі ойлап қалуы мүмкін, екі апта деді, екі аптада істеді деп. Олай емес, шынайы бағдарлама болғаннан кейін шынайы сезім бар, шынайы ұнату бар. Енді жұп болып, сол ұнату сезімі одан арта өрши бере ма деген үмітте ғой, үміттемін ғой. Ана кім айтқанда мәкеңдер келді ғой ерге, дыз ета қалады деді ғой үйлену сезімі. Құда қаласа сол енді дыз еткенін күтеміз енді. Керемет. Ұлбосын. Өте қуаныштымын. Қуаныштысыз. Бірақ мен бүгін ондай ұсыныс болады деп ойлаған жоқпын. Иә, қалай ойладыңыз? Настроением болған жоқ, қатысушылардың бәрі айтып атыр ғой. Ұлбосын, чөта сен бүгін настроением жоқ, пастайын күліп жүретінен деп. Жаңағы енді Нұрсұлтанның азында кеп айтқанынан кейін өзі андай настроением түсіп кетті да, содан кейін соның несімен жүрген ғой, не айтады кен, не болайын деп атыр, өзім андай қорқынышты сезімім болды да менде. Енді кішкене енді бастап атқаннан кейін. Ұлбосын, болды деп жатыр, не болды? Қуанып жатыр енді, эмоциясын жеткізе алмай жатыр. Алғаш рет осы жобада жұбатанды қанша айдан бері, я мысалы? Біздің атымыздан енді сыйлығымыз бар еді. Нұрсұлтан өзінің жанын алып қойған екен. Бискрем тәттісі, бискрем себеті. Енді сіздерге ортақ болса да, менің ойымша, ұлбосының бала шағасына, я осы сыйлықтарды жеткізесіздер. Ішінде бір неше тәттілер, түрлі-түрлісі сізге, ой, бісмілі. Және бұл гүлді Нұрсұлтан таңдаған кезде арнайы осындай бір солып қалмайтындай, естелік болып қалатындай, және аягөзде қуанатындай бір гүл шоқтары болсыншы деді. Оның таңдауы да ерекше. Тағы да қоян бағам ғой, қоян. Өзіңіз қоян бағады екенсіз ғой. Қанша қояныңыз бар? Нормально. Бірақ сіз қоянның суретін салып кетпеңіз? Қазір сан. Диана ханым,
Ау. Нұрсұлтан анасына сәлем жолдап бір құттықтауды айтып жерсек. Әрине айта ғой. Вообще осы міне жіп болып отыр, Құдай қаласа енді той болсын, сіздерді құттықтаймын, үйлеріңізде мереке болып жатыр. Жалғыз баласы ғой енді ұлы. Енді Құдай қаласа тойына жетіп, үлгілі отбасы болып үйіңізге немере шөбере берекесін ала табам. Рахмет. Нұрсұлтан, қобалжы бар ма сізде? Осы сіз өмір қобалжымайтын адам сияқтысыз. Мен негізі Яна ханым шыны керек. Тоқ ана квестке кірсем, сонда жерлерге қобалжимын ба, аттракционға барсам. А халықтың алдына шығып сөйлеуде менде қобалжу шыны керек жоқ, қобалжу. Бірақ полюбом бар ғой іште. Алқа тақтыңыз иә, қандай алқа? Ол болсын көрсетіп жіберіңізші. Бриллиант қой. Бриллиант. Иә. Мен изумруд па деп қалсам, бриллиант екен ғой, иә. Сваровский тастармен. Керемет, керемет. Өте жарасымды, ұнады ма, болсын сізге. Сыйлыққа. Сыйлыққа толып қалды, иә. Көп-көп рахмет, иә, қатты ұнады алқа. Негізі алқаны өзім қатты жақсы көремін. Жүзік негізі көп тақпаймын. Алқа, сырға деген жақсы көремін. Көп-көп рахмет, ұнады. Негізі бұмен қоса жүзік тап болған, бірақ оны... Кейінге. Кейінге қалдырып қойдым. Дұрыс, дұрыс, жүзігенді. Бұмен әлі сыйлық бітпеді, сыйлықтың көгіз кешке болады, кешке бір мейрамханаға барып. Қағыра жұма деген сияқты. Нұрсұлтан өтірік айтады, қобалжымайым. Ертеңсін мен айтады ғой, мен соңғы ауырым керек, жұмыстарын бітіру керек деп, қолында бір пакет аяқ киім. Білдей жүр, мен айттам ғой, мынау бір нәрсе білдірейін деп жүр бүгін дедім. Мен өзім сын қойдым. Сен жүрсің өзіңнің палауыңды жасап. Мен өзім қолымда бір қазан кетіп барады. Бұл айтады, мен соңға кеттім дейді. Сол кезде түсініп қойған мен негізі өзім. Ал кім білді, сезді? Мойындаңыздаршы. Мәссаған. Яна ханым, мен мысалы біз гардероб киініп атқан жерде Нұрсұлтан сұраймын да, костюмдерін дайындап отыр. Шатам, жұп боласыңдар ма бүгін десем, жоқ, біз айырсамыз дейді. Жо, түсінбей қалдым да, сен костюмдер киіп айырсайсың ба, сонда десем, кейін білесің өзің уақытысы келгенде деді. Бірақ мен іштей сездім, кәдімгідей Нұрсұлтан дайындалды өзі, іштей дайындалды. Иә, дайындалған сонша мына жүректі қарамайсыздар ма, қараңыздаршы. Иә, қанша санасам көп сияқты. Екеуіңіз негізі осы жүректің ішінде тұрсаңыздар әдемі болды сияқты. Келіңіздерші. Қан, жұптар келіңіздерші. Біздің жобамыздың ішіндегі жоб енді үміткер емес, екеуі де қатысушы, үлгілі болу керек. Келіңіз, келіңіз, келіңіз. Сыйлықты алжынан абай алып кететін сияқты, өзімен бірге алып алыпты. Алып тұрыңыз, келіңіз. Осы жүрек қандай берік әрі. Шынымен құттықтайшы. Мұса, жарнамадан кейін құттықташы. Кадрды бұздың ау, әдемі жарнамаға кетейік десек осы ғой енді. Әй, Мұса, бізде жарнама.